Камыккан уюмдаштыруучулары мени казак тили маселесин айтканым үчүн бугаттап койгон. Содан бүкүл осы шара тек орусча сүйлөйтүн журтка арнап жасалганына энди күмәним жок. Накты не болгонун осы бейненин кийинки бөлүгүнөн көрө аласың. Азырге кәдимги баяндан баштайык. Камыккан Астананың бас сахнасы осы жерде. Осы жерге бізге Холливудтан келген қонақтар да сөйлейді, косплей сайыс та болады. Мен сол косплей сайыста өнер көрсетемін. Сенің атың кім? Менің атым Аманат. Мынау кейіпкердің аты кім? Bumblebee. Қанша уақыт жасадың осы косплейді және неден жасағансың? Бұны бізді әкеміздің несінде мастерскойында істедік, 6 ай кетті бұған уақыт. Міне косплейшылар алаңы. Біз қазір түскі үзілісті өткізіп жатырмыз. Мұнда бізге үлкен үстел арналған. Ас болсын. Сенің атың кім? Аделя. Сен қазір киіп отқан кейіпкер кім? Ай, Хошина Ай. Неге сен осы Хошина Айды таңдадың? Хошина Ай жақсы көремін. Сол күшті шықты, әп-әдемі болып шықты. Рахмет. Тағы бір косплейшімен сұхбаттасайын деп отырмыз. Сенің атың? Тельман. Тельман. Бұл кейіпкердің аты кім және қай пәндімнен? Бұл кейіпкердің аты Ева 01, Евангелион деген пәнімнен. Неге осы кейіпкері таңдадың? Осы аниманы бұрында қараған, ішіндегі бүкіл суреттер, нелер, жанр бойынша ұнады. Бұл өте күрделі болып шықты, ұсақ түйегі көп екен. Жалпы оны неден жасапсың? Бүкіл косплейшылар қолданатын материалдан Ева фом деген. Жарайды, сізге рахмет. Бүгін Камыккан Астананың екінші күні. Мен анау төбеде бар ойын алаңына барып, Mortal Kombat 1 ойнаймын. Мұнда Mortal Kombat 1 бар, олай шықпаған, бірақ осында бар. Ал енді Mortal Kombat'ты да тауып алыппыз. Сенің атың кім? Менің атым Арслан. Райден Mortal Kombat 2. Неге Райденді тауып алдың? Неге оны таңдадың? Мен Бала кезінде? Мен бала кезде ойнап қалды, иә сені? Иә. Күшті екен. Сен Райден айтатын сөзді білесің бе? Күшті. Рахмет. For me, as Kraglin, I saw such a journey from the first film to the third film, where then Kraglin is now a member of the Guardians. Мәссаған неткен сүйкімді косплей. Сендердің аттарың кім? Айсана. Аружан. Бұл не кейіпкер және қай анимеден? Руби Хошина. Және Канарима Ошиноко анимеден.
сол очно оқыған емессің дейді, билеп бере аласыңдар ма? иә 私がアイドルやってる間にあんたのサイリウムを真っ白に染め上げてやる私のこと大好きにさせてみせるあんたの推しの子になってやる Көп рахмет, көп рахмет. Hatake Kakashi. I am the Guardian Medivh. Senin atın kim? Каная Кочо. Ал шын атың қанша? Аружан. Неге осы Канаяны таңдадың? Дәл қазір бұл жерде менің сіңілім жүр, ол Шиноба Кочоны жақсы көреді, сондықтан мен Канаямын. Сонда апа сіңлісің, иә? Иә. Күшті, маған ұнап тұр, рахмет. I'm very popular. Who would you like to play? Which character except for Yondo? There are no other characters to play. Бүгін біз тағы бір күшті косплейші тауып алдық. Сенің атың кім? Менің атым Зарина. Бұл кейіпкеріңнің аты кім? Бұл кейіпкерім Селянь. Ол маған ұнайды, өйткені оның мінезі маған ұқсайды. Сен осы кейіпкер айтатын бір сөз айта аласың ба? Мысалы, мен ешкімнің алдына тезерлеймін, мен өзін құдаймын. Наш саған күшті екен. Жақсы, рахмет саған. Біз қазір Пап Азия деген алаңдамыз. Бұл жер шығыс Азия мәдениетіне арналған көп дүние бар. Мысалы, мына жерде ретро гейм бар. Мына жерде мейд кафе бар. Мына жерде үстел ойын бар. Мына жерде анимаркет көп түрлі дүние сатады. Және осы артында тұрған сахнада көп түрлі жаңалық, көп түрлі би болған. Осының бәрін тек осы Қамқастанадан таба аласың. A few minutes later. Біраздан кейін косплей сайыстың финалы өтеді. Дәл осы жерде. Басқа қаладан, басқа мемлекеттен келгенде көп рахмет. Осы қамаққанда көп кішкентай косплейшылар да бар екен. Сенің атың кім? Менің атым Аружан. Осы кейіпкерің кім қазір? Обито Учиха. Сен неге оны таңдадың? Неге жасадың оны? Негізі бұл косплейға барамын деп осы баланың ол маған жұма күні айтты. Бүгін жексенбі, бізде екі ақ қана күн болды. Мынау мантияны магазиннен барып алғанбыз. Маска бұрында істегенбіз бұны. Бірақта боялған жоқ, сосын күнайлар боялған жоқ. Сол уақытымыз шектеулі, енді екі күннің ішінде қандай образ жасауға болады. Тек қана Обито Учиха. Обито Учиха топ, Обито Учиха one love. Осы бетпердесін неден жасадыңыз? Мынау негізі пластик 3D принтермен жасалынған негізі модельді өзім істедім. Анау күнайлардың модельді өзім істедім. Қызым негізі косплейді жаңа ғана кіріп отыр осы индустрияға енді. Бірақ та анимені жақсы көреді, манганы жақсы көреді негізі. Сіздің тағы YouTube-те арнаңыз бар, иә? YouTube-та арнам бар, менікі емес, қызымның Аружан Ерғали деген осы видео отчет, мынау косплей фест, комикон фест туралы болады бұл жерде. Көріскенше. Соны көргіңіз келеді, жақсы, рахмет сізге. Рахмет. Давай, көп рахмет.
Ал мен үйге қайттым, қамыққан аяқталды. Сен қамыққанның жақсы жағын ғана естігің келген болса, онда бұл бейнені өшіре бер. Бұдан былай мен тек жаман жағын ғана айтамын. Биылғы қамыққан быт-шыт ұйымдастырылған еді. Адам тым көп болды, біз бір ғимаратқа сыйыспадық. Қасплайшы тым көп болды, біз бір сәндеу бөлмесіне сыйыспадық. Сол сәндеу бөлмесіне бөтен біреулер қайта-қайта кіре берді, сонда қоқыс жәшік те болмаған, тамақ та әртүрлі уақытта беріліп отырды, кесте қайта-қайта ауысып отырды. Сол мәселе жайында шағымданып жүрген мен ғана емес, оны басқа косплайшылар да қайта-қайта айтқан, оны олардан біле аласың. Мұнда мен соны қайталамай-ақ қояйын. Бұл бейнеде мен олар айтпайтын мәселені айтайын. Ол тағы қазақ тілі мәселесі. Орысша сөйлейтін косплайшылар шағымына ұйымдастырушылар құлақ асыпты. Енді қазақша сөйлейтін косплайшының шағымына ұйымдастырушылар құлақ аса ма екен? Соны білейік. Неге мен қазақ тілі мәселесін айтып отырмын? Осы ұйымдастырушылар қазақша теледидарға барып, бұны қазақша көрерменге ұсынған, жарнамалаған. Мен де оларға көмектестім. Демек олар сол қазақша сөйлейтін көрерменге, келерменге жағдай жасауға тиіс қой. Мен қазақша сөйлейтін келерменге арналған бір ғана жақсы затты байқадым. Ол үлкен экраннен адам аты жазылғанда, астында ол кім екені қазақша ғана жазылғанын байқадым. Солай барлық жерде болуға тиіс. Ешқандай аударма керегі жоқ. Біз Қазақстандамыз, мемлекет тіліміз қазақ тілі. Басқа жерде қазақша ақпарат бар болса да, ол аударма екенін білеміз. Ол әуелі орысша сөйлейтін адамға арналған. Енді қазақшасы мүлдем жоқ жерде айтайық. Ол өте көп. Сен орысша білмейтін косплайшы болсаң, осы косплай сайысқа қатыса алмайсың. Өйткені ең маңызды ақпаратты ұйымдастырушылар телеграмдегі чатке орысша ғана жазады. Ешқашан қазақша аудармайды. Мүмкіндігің жоқ. Енді сайыстағы жүргізушілер екеуі, Серкеу Мұсташ пен Анастасия Куин, екеуі де Ресейден келген, қазақшасын білмейді де. Содан солар сөйлеп отырғанын сен мысалы түсінгің келсе, жаңа көрермен болып жай қатысқың келсе де, сен олар не деп тұрғанын білмейсің. Олардың тіліне бейімделуің керек. Мен Серкеу Мұсташты білем, онымен былтыр сөйлескем. Ол соғысқа қарсы болғасын Ресейден қашып келіп, осында тұра бастаған. Бірақ неге өмір бойы қазақ тілін естімеген Ресей азаматы осында келіп, өз тілінде сөйлей беріп, үлкен жұмысқа ие болған екен? Мен осыны түсінбей тұрмын. Ол да Анастасия Куин де неге өз тілінде сөйлесе, қазақтар осында тұрып, өз тілінде оларды түсіне алмайды? Бұған дейінгі бейнем Барбенхаймер жайында еді. Сонда мен не дегенмін? Қазақстан кино индустриясы кинофильмді шетелден импорттеп, оның түп нұсқасын да көрсетпей, қазақша дубляжын да жасамай, Ресейде жасай алмаған жұрттың орнына орысша дубляжды осында жасап, соны мәжбүрлеп басқа амал бермей көрсеткен. Қазақтар сосын соған мәз болып көре берген, ешқандай шағым айтпаған. Қазір не болып отыр? Қазақстан ГК-шара ұйымдастырушылары шетелден қамыққан деген франшизаны алып, оны Қалқара мейрам деген атына сай инглизше де жасамай, оны өз елімізге сай қазақша да жасамай, соғыстың кесірінен Ресейде жасай алмаған жұрттың орнына оларға арнап осында орысша жасап жатыр да, Серкеу Мұсташ пен Анастасия Куин деген Ресейден келген жүргізушілерді орысша сөйлетіп сахнадан Барбенхаймерді жасап отыр. Енді қазақтар соған бәрі мәз болып отыр. Ешқалай шағымданбай. Бәрі қайталанып жатыр. Бұл косплай сайыстан бөлек те затқа қатысты. Мысалы, Майкл Рукер мен Шонған сөйлегенде олардың сөзі қазақша аударылмаған. Қазір галактика сақшыларының қазақша дубляжын көрген жаңа буын өсіп келе жатыр. Біз галактика сақшыларын өлтіруге көмектесетіндей ақмақ емеспіз. Бұл жолы айтуым керек, капитан. Енді олар қамыққанға келгенде, өз жұлдыздарын көгісі келгенде, олардың сөйлегенін орысша түсінуге тиіс. Неге? Бұл ұйымдастырушылар қазақ тілімізді, мемлекет тілімізді менсінбегені, жек көргені десем де өтірік болмас. Неге? Мен косплай сайысқа қатысамын деп өтінім бергенде, атымды, кейіпкердің атын, пәндімнің атын осылай жазбағам. Мен әтейі қазақша әріппен жазғам, орысша әріппен жазбаңдар деп ескертіп қойғам. Бірақ олар соны елемей, өздері орысшалатып қойған. Енді бірақ орысша сөйлейтін косплайшылар өз бетінше жаза берсе де аттарын, кейіпкердің атын, пәндімнің атын, қазақша сөйлейтін косплайшының ондай құқығы жоқ екен. Олар өзгертіп қояды өз мейлінше. Следующий косплеер Ален, персонаж Хаку, фандом Наруто. Ұйымдастырушылар бұны бүкіл маркетингда Қалқара мейрам деп жүргені де жалған. Несі Қалқара? Орысша сөйлемейтін, шетелден инглизше сөйлеп келген адам мұнда ештеңе түсінбес. Қазақша сөйлейтін отандасымыз да мұнда ештеңе түсінбес. Орыс әлеміне арналған шара десе бұны, шын болар. Нәтижесін көріп тұрмыз.
Осы 3 күнде маған сурет алайық деп келген 100-200 адамның арасында 3-еуі ғана қазақша сөйлеп сұраған. Өйткені олар мені қазақша сөйлейтінімді біледі. Қалған 200-і орысша сұрады. Інглісше сұраған ешкім жоқ. Бір өкініштісі, қазақтардың басқа амалы жоқ. Мен орысша жасалған бір гик шараға барғым келсе, мен Ресейге бара аламын. Мен немісше жасалған бір гик шараға барғым келсе, мен Дойчландқа бара аламын. Мен қазақша жасалған гик шараға барғым келсе, мен қайда баруым керек? Басқа амал жоқ дегенім осы. Осы кемінде біреу Қазақстанда таза қазақша жасалып тұрса, мен Қазақстандағы басқаларына бармай қояр едім. Енді осы бейнені көріп отырған біреу қазақша гик шараны жасай ала ма екен? Жасап беріңізші. Мен сұрап отырмайын басқалардан. Басқа косплейшылар өз шағымын айтты. Мен өз шағымымды айттым. Енді оларға құлақ асылғандай, маған да құлақ асыла ма екен? Әлде тағы ұлт арасы араздық жасап отырмын деген сөз естеймін бе? Көрейік. Жоқ, құлақ аспайды екен. Осы бейнені жасап болмағанымша ұйымдастырушылар мені, яғни ұсынысқа арналған ашық чатте қазақ тілі мәселесін айтып жүрген жалғыз адамды бұғаттай салды. Олар үшін орысша сөйлейтін адамның ғана сөзі құнды екен. Мен бастаған талқының бәрін осында көрсетіп тұрмын. Бұғаттауға лайық адам мен болдым ба, менімен дауласып отырған жалған ақпарат тарата орыс тілін қорғаушы адам болды ма, өздерің осыны оқып айта беріңдер. Ендігі қамыққандар да қазақша сөйлейтін жұрттың қамын елемей, орыс әлеміне арнап жасалады деп біле беріңдер.